Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Елорданың 13 мыңнан астам мұғалімі қашықтан оқытуға дайын. Олар арнайы курстан өткен. Бастауыш сынып оқушыларының көбі кезекші сыныпқа барады. Мектептер кабинеттерді санитарлық талапқа сай жасақтап жатыр. Сөйтіп, ертегі күнге қаншалықты дайынбыз? Оны тілшімізден білейік. Министрді күткен мектепте кәдімгідей қарбалас жүретін жолын сан мәрте сүртіп, барынша тазалап жатыр. Бас педагог дезинфекциялық туннелден өтіп, дене қызуын өлшетіп, қолын антисептикпен жуып кірді. Алдымен кезекші топ оқитын сыныпты көрді. Екі топты өзің жүргесі? Екі топты да мен өзім жүргіземін. Ата-ананың өтініші бойынша қазір сол 24 оқушы түгел кезекші сыныпта отыр. Номері 73-ші мектеп лицейде 2500 оқушы білім алады. Бастауыштың 840 оқушысы кезекші сыныпта оқитын болды. Биыл бірінші сыныпқа 270 бала қабылданса, оның тек 20-сы қашықтан оқымақ. 58 кезекші сынып болады. Яғни 125 мұғалімнің 58-і сол сыныпқа сабақ береді. Санитарлық талап бойынша жасыл қойған ұстаздар тек қашықтан жұмыс істейді. Мектеп басшысы оқу жылына дайынбыз дейді, алайда қиындықтардың болатынын біледі. Теория жүзінде барлығы дайын, практика жүзінде уақыт көрсетеді, ертең көрсетеді, бірақ негізі барлық тәуекелдерді есептеп, мүмкін болатын қиындықтарды алдын ала болжап, жасы дайындап жатырмыз, сондықтан дайынбыз деп есептеймін. Кабинеттердің барлығы сол кезекші сыныптарға лайықтап жасалды, санитарлық нормаларды орындайтындай мүмкіндіктер жасап қойдық. Онлайн дәріс беретін мұғалімдер жаз бойы түрлі курстан өткен. Мектеп 35 оқушыға компьютер берген. Мұқтаж отбасыларына тағы таратпақшы. Қаладағы бірнеше мектепті аралаған министрдің дайындық жұмыстарына көңілі толған сияқты. Айтуынша, санитарлық талап өз алдына мұғалімдердің талап тілегін тыңдау үшін шығыпты. Бұл енді тосыннан болған жағдай ғой. Сондықтан 4-90-да біздің әріптестеріміз үшін, жалпы жүйе үшін бұл өте бір қиын жағдай болды. Бірақ жаз уақытында үлкен дайындық жұмыстары жүргізілді. Өздеріңіз көріп жатсыздар. Жаңағындай баланың бойына дейін, мысалы, біз онда да айтқанбыз, мысалы, кішкентай бала болса, оны жаңағы санитайзерді үлкен адамның бойындағындай сондай ыңғайсыз деңгейде қоймау деген сияқты, балаларды отырғызу, балаларға әртүрлі уақытта сабағының басталуы, балалардың арақашықтықты сақтау, оның бәрін біз қазір көріп отырмыз. Біздің әріптестеріміз жақсы меңгеріп, балаларға жеткізіп, ата-аналармен жұмыс істеп, осындай үлкен жұмыс жүргізіп жатыр. Мұғалімдерді алаңдатып отырған сауалдың бірі үстемақы мәселесі. Министр ұстаздардың жалақысы сағатпен есептелетінін айтады. Яғни бір сыныпты екі топқа бөліп оқытатын мұғалім сәйкесінше артық сағатына төлем алады. Жалпы елордада 42 мың оқушы кезекші сыныпта оқиды деп жоспарланған. Қашықтан білім алатын 700-ге жуық жетім бала, 4 мыңнан астам ерекше қажеттілігі бар оқушы мен көпбалалы отбасынан 16287 бала компьютермен қамтылған. Дегенмен әлі де қажеттілік бар. Мұғалімдердің өзіне жетпей жатыр. Сондықтан 42 айында 5400 компьютер алынбақ. Ақсәуле Байменшина, Асхат Қарағушиев, Хабар 24. Ертең сабақ басталады. Ал Түркістан облысындағы 200 елді мекенде интернет желісі жоқ. Биыл оқушылар қашықтан оқыту жүйесі арқылы білім алады. Жауапты сала мамандары жылдың соңына дейін 70 елді мекенге интернет тартылатынын айтады. Бірақ оған дейін ауыл балалары қалай оқиды? Мәселенің мән-жайын тілшіміз Жандос Жұмабек анықтап көрді. Отырар ауданы Қарғалы ауылдық округіне қарасты Отырар ауылы өңірдегі интернет желісі нашар ұстайтын елді мекендердің бірі. Мұнда 2000-дай халық тұрады. Ертең сабақ басталғанда балалары қашықтықтан қалай оқитыны мұндағы ауыл тұрғындарының бас ауруына айналған. Интернет қалай ауылда? Интернет жоқ. Ертең балдар мысалға онлайнмен оқиды дейді. Қайтып оқиды? Интернет ұстамайды. Біздің ауылда жоқ, шықпайды. Білмеймін қалай оқитын бала шағамыздың. Бізге қиынақ, қыр сайды қуалап, қырға шығып қуалап жүреміз, интернет таппаймыз. Антен ұстамайды, связь нашар вообще. Сабақ басталайын деп жатыр. Қиын болып жатыр балдарға оқуға. Біздің Отырар жалпы орта мектебінде тек қана вайфай өте жақсы істейді. Ал ауылдың ішіне келетін болсақ 4G деген, 3G деген ұмытамыз. Е деген болады ғой, нашар. Сонда сеті нашар. Енді 42-те балдар қалай оқитын белгісіз.
Отырар ауылындағы емхана, мектеп, әкімшіліктің ғимарат сияқты әлеуметтік нысандарға жақында талшықты интернет желісі тартылған. Бірақ бұны тұтас ауылда интернет бар деп айтуға келмейді. Оны ауыл әкімі де біледі. Мектепте, емханада бізде барлық жерде интернет керемет істеп тұр қазір. Үйде балалар болғанда сол неменен осыменен тартады, бәрі айнала сол. Кейбір кездерде сондай болады. Кейбір кездерде әдемі істейді енді ол. Ауылдық жер ғой, қанша деген мен енді. Жауапты сала мамандардың айтуынша, ауылдық жерлерге интернет апару оңай шаруа емес. Алдымен аудан орталықтарынан үлкен станция салып, оны ірі байланыс жүйелерінің қол астына беру керек. Бұл ұзақ уақыт пен көп қаржыны талап етеді дейді. Одан кейін ауыл ішіне түрлі байланыс операторларының станциясын орнату керек. Олардың да өз талаптары бар. Мәселен, байланыс операторының станциясын салу үшін елді мекенде кемінде 500-ден аса отбасы, 1500-ден аса сол оператордың пайдаланушылары болуы тиіс. 42-ке дейін 80 елді мекенде интернет жүйесі күшейтіліп жатыр. Ал осы ағымдағы жылдың 90 айының аяғына шейін тағы да қосымша 70 елді мекенде интернет 3G және 4G деңгейіне көтеріледі. Бұған қоса әлде де бізде 131 елді мекенде интернет мүлдем жоқ. Ал бірақ бұл елді мекендерде бізде шағын жинақы мектептер басым көпшілігінде, ол мектептерде штаттық режимде оқитын болады. Интернетке аса қатты қажеттілік қазір туындап тұрған жоқ. Интернеттен бөлек ауылды жерлерде электрондық құрылғылар да жетіспейді. Қазір облыстағы қашықтықтан оқитын оқушылар мен мұғалімдерге 75 мың дана компьютер жеткізілген. Қарашаға дейін демеушілердің көмегімен тағы да 10 мың планшет сатып алынбақ. Соның өзінде мың адамға электрондық құрылғы жетіспей тұр. Алайда білім басқармасының мамандары бұл мәселені толық шешеміз деп отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Алматы облысындағы 91 мыңнан аса оқушыға жаңа компьютерлік техника беріледі. Бүгінгі күнге дейін соның 23 мыңнан астамы отбасылық жағдайы төмен балаларға үлестірілген. Енді қалған 75 мың данасын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы өңірдегі 425 мыңнан аса оқушының 61%-інде смартфон, планшет, ноутбук сынды оқу құралдары бар. Уақытша пайдалануға берілетін техника қалған 40%-ын толық қамтиды. Аймақта интернет байланысын жақсарту мақсатында роутерлер сатып алуда көзделген. Алматы облысында интернет қолжетімділік мәселесі де туындап отыр. Бұл мәселені шешу үшін республикалық және облыстық бюджеттерден бірлесе отырып 39 мың роутер алынбақшы. Алматы облысында карантиндік талаптар жеңілдетіледі. Соған сәйкес өңірде қала аралық қоғамдық көлік қатынасы жанданды. Спорт және мәдениет нысандары мен діни бірлестіктердің жұмыс істеуіне рұқсат берілді. Ең алдымен таң сәріден мешіттер ашылып, таң намазы оқылды. 5 айлық үзілістен кейін қайта қызмет көрсете бастаған Талдықорғанның орталық мешітіне қала тұрғындары таңертеңнен бері келе бастады. Бірі Құран оқытса, келесісі намаз оқуға ниеттенген. Олар үшін арнайы дезинфекциялық кілемше төселіп, залыстандыру сұйықтықтары қойылған. Мешіт қызметкерлері әрбір адамның дене қызуын өлшегеннен кейін ғана ішке кіргізіп жатыр. Мешіттер ашылғанмен имандылық үйінде әзірше көпшілікпен бірге 5 уақыт намаз және жұма намазы оқылмайды. Әрбір келуші мынандай 2 метр арақашықтықты сақтай отырып, құлшылық қылып, 10-15 минуттың ішінде мешіттен шығып кеткен жөн. Көпшілік жамағатқа осындай талап қойылып отыр. Мешіт ішінде адам саны 15-тен аспауы керек. Неке қиятын және Құран оқытатындар үшін де осындай шектеу қойылған. Құран оқытушылар келген кісілер, оларды міндетті түрде аяқ киімін сол залалсыздандырған кілемшеге басады, маскасын киеді және де қолына антисептигін жағып, Құран оқытушылы кісілерде 10 адамнан аспау керек. Неке қиюшыларда да сол 10 адамға жетпеу керек, неке қиылғаннан кейін дереу мешіттен шығып кету керек болады. Діни бірлестіктермен қатар бүгін мәдениет нысандары, спорт кешендері де ашылды. Аталған мекемелер мерекеден соң қалыпты жағдайда жұмыс істейтін болады. Туристік нысандарға да біршама жеңілдік жасалып отыр. Демалыс орындары, демалыс аймақтары, су қоймалары 80%-лық толықтырумен жұмыс жасай алады. Бұғанға дейін бұл 50% болған болатын. Одан бөлек біз қала аралық автобустарды ашып жатырмыз. Мысал ретінде келтіретін болса, Қапшағай мен Алматы арасындағы кішігірім автобус өз жұмысын атқара алады. Ресми мәлімет бойынша Алматы облысында 4800-ден аса адам коронавируспен ауырған, соның 4,5 мыңы жазылып шыққан екен. Ал өткен тәулікте індет жұқтырған бірде бір науқас тіркелмепті. Өңірдегі эпидемиологиялық жағдай бұдан да жақсара түссе, енді ойын сауықтыру кешендері мен тойхана өзге де нысандардың жұмыс істеуіне рұқсат берілмек.
бермек. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Елдегі ғибадат үйлерде қызметін қайта жалғастырады. Бірақ әзірге топ болып құлшылық етуге рұқсат жоқ. Себебі діни ұйымдарға келушілерінің қауіпсіздігі үшін санитарлық талапты сақтау өз күшінде қалып отыр. Ертеңнен бастап жамағатты күтетін ақтөбелік мешіттер де әзірлігін пысықтады. Соңғы екі ай бойы есігі жабық болған өңірдегі ең үлкен Нұрғасыр мешіті ертеңнен бастап келушілерді қайта қабылдайды. Алайда дене қызуы жоғары және бетпердесіз бас сұққан адам кіргізілмейді. Ал намаз оқу кезінде 2 метрге жоқ арақашықты сақтау қажет. Онда да әркім жеке оқуы тиіс. Бұрынғыдай топтасып жұма және бес уақыт намазды өтеуге әзір болмайды дейді мешіт қызметкерлері. Сондай-ақ Құран оқытуға немесе неке қиюға келгендер үшін де қойылар талап бар. Құран оқитын кісілерге 10 кісіден аспауы, неке қиюға, неке қиюшылар мен куәгерлерін ғана кірілуі талап етіледі. Енді әрине алдағы елдегі індеттің жағдайы тұрақты болған жағдайда бес уақыт намазы жамағатпен оқуын үміт етеміз. Жамағатта бұл намазды мешітті өте сағынып, бүгінгі мына осы ашылғанын барлығы да қуанышпен қарсы алуда. Мешіттерде діни сауат ашу курстары мен уағыз насихат жүргізуде әзірге тоқтатылған. Дәрістер тек әлеуметтік желілердегі парақшалар арқылы өтпек. Мұндай талап мешіттерден өзге облыстағы барлық шіркеу, храмдарға да ортақ. Ертеңнен бастап осы мешіттердің барлығы есіктері ашылып, тек жеке намаз оқу ғана жүргізіледі. Тек қана мешіттер емес, басқа да православтық шіркеулерде де ол жерлерде тек қана жеке дара құлшылық ету рәсімдері өткізіледі. Ұжымдық оқылмайды. Бүгінде өңірде әртүрлі діндегі 84 ғибадат үйі бар. Барлығы да бұған дейін жамағатпен онлайн түрде байланыс орнатты. Ал шектеу шаралары кезектері жеңілдетілгенімен көпшілікпен жұмыс істейтін нысандарға қауіпсіздікті күшейту ескертіліп отыр. Өңірдің бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес апта бойы жұмыс істеген сауда-саттық орындары, базарлар және өзге де кәсіпкерлік нысандары сенбі, жексенбі және мереке күндері қызметін уақытша тоқтатады. Ал қоғамдық көліктердің жүруіне рұқсат беріліп отыр. Дегенмен бұған дейін белгіленген кесте аясында ғана жолаушылар тасымалдай алады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24. Ертең, яғни 1 қыркүйек сағат 11:00-де мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев парламент палаталарының бірлескен отырысында Қазақстан халқына жыл сайынғы дәстүрлі жолдауын жариялайды. Мұны президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Facebook парақшасында хабарлады. Жолдауды барлық республикалық телеарналар тікелей эфир арқылы көрсетіп, негізгі радиостанциялар тікелей толқында таратады. Қадірлі көрермен, арнамызда қазір жарнама, сәлден соң ораламыз. Хабарымызды жалғастырайық. Алматы облысы суармалы алқаптарда ұлғайтып жатыр. Жетісу өңіріндегі бірқатар су қоймалары мен бөгеттер қайта жаңғыртудан өтіп, арықтар мен тоғандар механикалық әдіспен тазартылған. Бұл жұмыстардың оң нәтиже бергенін өңірдегі несібесін жерден іздеген шаруалар сезініп отыр. Тілшіміз Ардақ Айбарұлы баяндасын. Қызылағаш су қоймасы 2010 жылы болған апаттан кейін толығымен қайта жаңғыртудан өтті. Бұл нысан 2011 жылы үкімет қаулысымен жекеден Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорынның балансына берілген. Арнайы жоба әзірленіп, 2016 жылы құрылысы басталған осы су қоймасын жөндеу жұмыстарына республикалық бюджеттен 5,7 миллиард теңге бөлінді. 42 миллион текше метр су жиналатын бұл нысан келешекте 9000 гектарға жуық алқапты суғаруға мүмкіндік береді. Дамбының ұзындығы 330 метр, биіктігі 555 метр. Бұның басқа инфраструктура дейміз, жолы, светі, тағы да жұмысшылардың үйлері, оның бәрі салынып, бүгінгі дайын тұр. Бұйырса, биыл 2020 жылы өткіземіз. Дегенмен бөгетке қажетті автоматты түрде басқарылатын жабдықтар әлі ел аумағына жеткізіле қоймаған. Ол голландиялық технология бойынша жұмыс істейді. Ерте көктемде су аз болғанымен, биыл мұнда 20 миллион текше метрдей су жиналды. Күзде бөгет бекітіледі. Ол шамамен 30 миллион текше метрдей су жинауға мүмкіндік береді. Соның арқасында қосымша 5300 гектардай суармалы жер қайта айналымға енеді. До конца нету растительной системы рыков.
Пандемияның кесірінен адамдар жұмысқа шыға алмай қалды. Химиялық өңдеуден кейінгі қызылшан шөптеу науқаны кезінде жұмысшы күші жетпей әбден қиналдық. Суармалы алқаптарға құбырмен немесе бетоннан жасалған арық тартылса жақсы болар еді. Біз шаруашылықта 200 гектар суармалы жер бар. Оның 120 гектар қант қылшасы себеміз. Қазіргі күзге жақсы өнім күтіліп отырмыз. Себебі уақытында бар технология жасалды, суармалы жерлер уақытында суарылды. Халықаралық қаржы құрылымының қолдауымен арнайы жоба әзірленіп, Ақсу, Алакөл, Көксу және Ескелді аудандарында тоғандар тазартылуда. Ол өз кезегінде 35 мың гектардан астам суармалы алқапты қайта айналымға енгізуге мүмкіндік береді. Ескелді мен Ақсу ауданында арықтарды механикалық тазалау, бетондау жұмыстары шамамен 80-85% аяқталды. Жалпы қазір бір ай көлемі болды, судың жағдайы дұрысталды, су келім күнделікті келімі жақсы өзендерде. Қазір жалпы су алып жатыр. Қазір аудандарда біз 1 августке су орындалу пайызы 101% құрады. 131 мың гектар жер договорға отырды. 7400-дей шаруа қожалық келісімшартқа отырды. Алматы облысындағы Көксу, Өсек су бөгеттерінде қайта жаңғыртудан өтіп жатыр. Аталған нысандар алдағы жылы пайдалануға беріледі. Ардақ Айбарлы, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Павлодар облысында оңтүстіктен солтүстікке қоныс аудару бағдарламасына ерекше мән беріліп отыр. Өйткені өңірде халық саны азайып барады. Жергілікті билік олқылықтың орнын толтыру үшін халық тығыз орналасқан өңірлерге барып, үгіт насихат жүргізеді. Көшіп келген отбасыларға арнайы квота бар. Жұмыспен қамтып, баспана мәселесін шешу әкімдіктің мойнында. Осы орайда жаңадан үй салып жатқан аудандар бар. Мәселен, Май ауданында жас мамандарға және басқа өңірлерден қоныс аударғандарға арналған бірнеше үй бой көтерді. Байыл аудан 24 отбасын қабылдайды. Қос пәтерлі еңсерілер Май ауданының орталығы Көктөбе ауылында салынып жатыр. Айналасы қоршалған, әрі ауласы кең. Барлық коммуникациялық желілер тартылған. Жаңа үйлер ауылдың ажарын аша түскен. Новый материал все. Біз үйдің құрылысына тек қана жаңа материалдарды пайдаландық. Орталық су жүйесіне қосылған. Дәретхана ішінде келген адамдарға ұнайды деп ойлаймын. Жеке инвестициялар есебінен салынған баспаналарды әкімдік сатып алады. Екі пәтерлі бір үйдің құны 16 миллионға түскен. Жаңа үйлер ауданға көшіп келген отбасыларға жалға беріледі. Олар айына шамамен 6000 теңге төлейді. Көктөбе ауылында 5 екі пәтерлі 5 үй салынып жатыр. Соны біздің ауданның бюджетіне сатып алу жоспарлануда. Сол 5 Беси 10 пәтер болады ғой. Осы қоныс аударушыларға арналып сатып алынады деп жоспарлануда. Құрылысшыларға аудандық жасыл ел еңбек жасағы қолғабыс етті. Студенттер мен оқушылардан құралған топ үйлердің айналасын құрылыс материалдарынан тазартып, абаттандыру жұмыстарына атсалысты. Қазір құрылысы толық аяқталған. Аудан жастары да осымен еңбек маусымын қорытындылады. Биыл міне 3 бағытта жұмыс істедік. Саябақтарды тазалау, көшелерді абаттандыру және жағажайларды тазалау. 3 отряд құралған, 45 баладан жалақысы уақытылы төленет, оқушылар, студенттер жұмысқа жұмылдырылған. 3 ай бойы туған ауылдарын көріктендірумен айналысқан жастар енді білімге ден қоймақ. Бірақ бәрі бірдей ауылда қалады. Себебі орта және жоғары оқу орындары да онлайн режимде жұмыс істейді. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар облысынан. Үкімет әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің беделіне тағы да нұқсан келтірмеу үшін оған зор жауапкершілікпен қарау қажет. Былтырғы жолдауында мемлекет басшысы осылай деген. Бірақ биыл коронавирус белең алғанда денсаулық сақтау жүйесінің кемшіліктері айқын көрінді. Егер коронавирус тағы бір күш алатын болса, өткен жағдай қайталанбай ма? Былтыр жолдауда айтылған міндеттер қаншалықты орындалды? Әріптесім Қорған Төреқожа сөз алсын. Басты байлық денсаулық деген халықпыз ғой, бірақ бізде осы медицинаны мінсіздеуге келмейді. Саланың кемшілігін президентте сынаған, әсіресе маман жетпейді, себеп жалақыз. Осыны ескеріп, Қасым Жомарт Тоқаев ақ халаттылардың еңбек ақысын ұлғайтуды бұйырған, біртіндеп ұлғайып келеді.
Жаңа жылдан бастап 30% жалақы көлемі ұлғайды. Соған байланысты біршама медицина қызметкерлердің де жұмыс несі көрсеткіші біршама жақсарды, және де кадрлардың жетіспеушілігі де біршама азайды. Маман тапшылығы да жойылар, жалақы да бір жолға қойылар. Ал енді елді сарсаңға салған індет кезінде кемшілігі көрініп қалған сала коронавирустың жаңа толқынына әзірі ме? Мүмкін болар жаңа COVID-19-дың толқынына дайындық барлық региондарда, барлық қалаларда және ауруханаларда толық қамтылды. 50 мыңнан астам төсек орын, 3 мыңнан астам мобильдік бригадалар, 1 миллион ауру, 1 миллион науқасқа жететін дәрі-дәрмектер поликлиникаларда және ауруханаларда дайын қамтылды. Коронавируске қарсы мына Ресей вакцина шығарып отырды. Оны да көбірек 2 миллион емес, 4 миллион, 10 миллионға жақын сатып алып, халықтың бәрін егу керек. Біздің халықтың денсаулығына қаражат жұмсаудан қашпау керек. Қаражатты мемлекет аяп жатқан жоқ. Былтырғы жолдауында президент айтқан, 3 жылдық бюджет аясында денсаулық сақтау жүйесін дамытуға қосымша 2,3 триллион теңгеден астам қаржы бөлінеді деп. Осының арқасында ақ халаттылардың жалақысы да біршама өскенін айттық. Енді жолдаудағы өзге де міндеттер мінсіз орындала берсе дейсің. Қорған Төреғожа, Асхат Қарағойшиев, хабар 24. Мемлекет басшысының тапсырмасымен басталған Сарыарқа магистральды газ құбыры құрылысының екінші кезеңі жүріп жатыр. Қазір ірі елді мекендердің бойында газ тарату станциялары салынып, көгілдір отынды үйді-үйге жеткізу жұмыстары қолға алынған. Сонымен биыл қанша үй газға қосылады? Өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп қайтты. Қарағанды қаласының тұрғыны Аман Әбжанов ақсақал үйін жылту үшін бір қыста 8 тоннаға дейін көмір жағады екен. Бұл дегеніміз қыруар ақша, әрі бейнеті де аз емес. Сондықтан газдың келуін тағатсыздана күтіп жүр. Қазір құбыр үйдің іргесіне дейін жеткен, енді ішке тарту ғана қалды. Бір жылда біз бір қысқа 7-8 тонна от жаға, көмір жағамыз. Енді ол көмірді енгізу бар, күл шығару бар. Бір үйдегі әйел адамға жіптер шаруа ғой енді ол. Енді газ келсе ол отшағыдан да құтылады, газ деген енді ол үйіңді жылтады, тамақ істейді. Онда адам тіршілігіне ең қажетті шаруа ғой. 1000 шақырымнан асатын магистральды газ құбырының басым бөлігі Қарағанды облысы арқылы өтеді. Яғни келешекте өңірдегі 9 қала мен 114 елді мекен көгілдір отынмен қамтылмақ. 6 ай от жағатын ауылдар газға көшкенде аймақтың экологиялық жағдайы да күрт жақсарады дейді мамандар. Жыл соңына дейін Қарағанды облысындағы алғашқы 3000 үй газға қосылады. 80%-ға құрылыс жұмыстары аяқталды. Ол бірінші кезеңде 3000-нан астам үйге газ беруге мүмкіндік береді. Қазіргі кезде сварка жұмыстарын тексеру жұмыстары өткізіліп жатыр. Биылғы жылы маусымынан бастап кезең-кезеңмен газ беру жұмыстары басталады. Ал Ақмола облысына газ келесі жылы келеді. Көгілдір отынның игілігін алдымен Елорда іргесіндегі Аршалы және Целиноград аудандарының халқы көрмек. Жоспар бойынша бірінші кезекте 20 ауыл газға қосылады. Онда шамамен 35 мың халық тұрады. Әзірге автоматтандырылған газ тарату қондырғысы салынып, 2 ауылға құбыр тартылып жатыр. Ал облыс орталығына табиғи отын сәл кештеу келеді. На сегодняшний день ведется корректировка проекта. Бүгінгі таңда жобаларға түзету енгізіліп жатыр. Онда газ құбырларын Көкшетауға дейін тартып көзделген. Жоба қайта жасалған соң оны үкіметтің қарауына ұсынамыз. Қаржы бөлінсе құрылыс жұмыстары 2023 жылы басталады. Екі жоба аяқталған кезде 2,7 миллион адам көгілдір отынмен қамтылмақ. Бұл мақсатқа мемлекет қазынасынан 56 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Ардақ Асылханұлы, Дамир Берікұлы, Сайлау Игіліков және Аслан Демеспаев, хабар 24. Қазақтелеком компаниясы бүгін Қарағанды облысындағы 2 ауылға жылдамдығы жоғары интернет желісін орнатты. Өңір толықтай талшықта оптикалық байланыс жүйесімен қамтылды. Енді барлық елді мекенде 4G жүйесі пайда болады. Қазақтелеком компаниясы қолға алған талшықты оптикалық байланыс желісін тарту жобасы Қарағанды облысында да жемісін берді. Бүгін Осакаровка ауданына қарасты Центральная және Пионерская ауылдары кең жолақты интернетке қосылды. Біз оны жеткіздік, енді ауыл тұрғындарының арасында дұрыс насихат жүргізу. Интернетпен не жасауға болады? Интернеттің жақсы бағыттарында насихаттау керек.
Бұл жаңалық ең алдымен ауыл ұстаздарын қуантты. Бұған дейін мұнда ұялы телефон интернетінің жылдамдығы нашар болып, қашықтан білім беру процесі қиынға соққан. Оқушыларымызда тапсырмаларды дұрыс қайтадан өзімізге жібере алмай, кері байланысымыз нашарлап кетті. Осы міне оқу жылының қарсаңында 4G желісіне қосылып жатқанына қатты ризамыз. Қазақтелеком ауыл аймаққа интернет желісін жеткізу жұмысын 2018 жылдан бері жүргізіп келеді. Компания бұл іске 30 миллиард теңге бөлді. Осы айдың өзінде Батыс Қазақстан, Атырау, Павлодар, Маңғыстау, Қызылорда облыстарына талшықты оптикалық байланыс желісін тарту жобасы аяқталды. 4G сервисі бұл байланыс жүйесінің жаңа түрі. Ол арқылы кез келген электронды коммерцияны жүзеге асыруға болады. Әрі онлайн оқытуға мүмкіндік туады. Оның үстіне жақында жаңа оқу жылы басталады. Жаз бойы компания Қазақстан бойынша 10 мың шақырым талшықты оптикалық желіні жүргізді. Осылайша ұлттық операторы облыстың барлық ауылына жоғары жылдамдықты интернет таратуын жалғастыра бермек. Ол үшін әр елді мекенге базалық станциялары орнатылады. Рауан Мыңбаев, Наурыз Базаров, Хабар 24. Бүгін қырғыз елінің тәуелсіздік күні. Алайда коронавирусқа байланысты той өтпейді. Мемлекеттің басты мейрамы әдеттегіде Бішкектің Алатау алаңында аталып өткенмен оған жергілікті тұрғындар қатыса алмады. Биыл мұндай мүмкіндік тек індетпен арпалысқан медицина мамандарына ғана берілді. Оның өзінде жыл сайын 3 сағатқа созылатын мерекелік концерт небәрі 1 сағатта аяқталды. Десе де жергілікті жұрт алаңға жинала алмағанымен саябақ есіктері бұл күні келушілерге ашық болды. Өткен жылмен салыстырғанда бұл адам қарасы көп емес. Шамамен 3 есе аз. Қазір ешкім аттракциондарға келе бермейді. Жаңалықтарымыз осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.